Достар! Асеканың арнасына қош келдіңіздер! Қалайсыздар, достар? Бүгінгі көңіл күйлеріңізді міндетті түрде комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Және де, достар, бүгін менде «Арманыма жетемін» үшінші, яғни соңғы сериясын түсіретін боламын. Сіздерге қызық болады деп боламын, сондықтан да біз бастаймыз. Достар, ол қыз осылайша 1-2 ай болады қатысқанына. Олар өте керемет болады. Содан соң ары қарай менімен бірге көріңіздер. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін сендерге қуанышты жаңалық айтқым келіп отыр. Біз осындай сахнаға шығатын боламыз. Осы сахнаға бір қыз, осы жерден бір бала ғана шығатын болады, яғни ән айтатын болады. Ал енді қазір біз таңдайтын боламыз. Бізде, яғни, уже таңдап қойдық. Қазір бізге апайларың айтатын болады. Иә, балалар, бүгін сендерден өткен қыз ол Інжу болады, яғни Інжу сахнада ән айтады. Не, жарайсың, құтты болсын! Не, мен бе? Ура, алақай! Иә, қуаныштымын мен де. Яғни ертең сахна болады, яғни сен осы жақта өзің жалғыз ән айтатын боласың. Не, бұл қандай керемет! Рахмет сіздерге көп-көп. Иә, ал қалғандарың ренжімеңдер, жарайды ма? И тағы да шығатын боласыңдар. Ал енді, Інжу, сен өзің жалғыз қал, біз сені дайындаймыз. Ал екеуің бара беріңдер. Аха, құттықтаймын мен де. Жарайды, сау болыңыз, апай. Ертең сағат 12-де болады, 12-де осы жақта болуың керек, жарайды ма? Сен мынандай әнді айтасың, осының поэзиясын жаттап ал, то есть әнін. Жарайды, жаттап болған соң бізге айт, біз сені бағалаймыз, то есть үйретеміз білмеген жерлеріңді. Аха, тамаша, орындап болдың, енді үйіңе бара берсең болады. Жарайды, апай, сау болыңыз. Сау бола ғой. Ура, бүгін анама қуанышты жаңалықпен баратын болдым тағы да. Ой, қызым, че-то кешікті ғой, кешікті ғой. Қызым, неге кеш келдің? Анашым, мен сізге бір жақсы жаңалықпен келдім. Менде ертең конкурс десем де болады, ертең мен өзім жалғыз сахнаға шығамын. Не, бұл қуанышты жаңалық қой, қызым. Қашан болады, сағат қаншада болады? Ертең болады, сағат 12-де болады. Жарайды, қызым, жарайсың. Қарның ашты ма? А, жоқ, мен жаңа самса сатып алғанмын. Жарайды, қайырлы түн, ұйықтай ғой. Анашым, мен киімімді алып алайын. Ертең осыны киіп барсам ба екен, мынаны ма? Мынаны киіп барайын ертең. Жарайды, қызым, қайырлы түн, ұйықтай ғой. Қайырлы түн. Ура, ертең мен. Жарайды, қайырлы түн. Мәссаған, қыздарыңызды енді осы сахнадан керемет шықты. Ал енді сіздерді басқа қалаларға да ұсыныс тастау, ұсыныс келеді. Сіздер де Дубай, енді басқа қалаларға да барып ән айта аласыздар. Не, керемет! Иә, жарайсың, қызым. Иә, жарайсың, қызым. Жарайсың, әпке. Вау, керемет орындадым. Достар, мен сіздермен қоштасамын. Видео ұнаса, міндетті түрде сіздерден лайк, подписка.